Бауыр неге ауырады? Белгілер мен емдеу жолдары. Оң жақ қабырға астындағы жайсыздық пен ауырлық сезімі бауыр ауруын білдіруі мүмкін. Бүгінгі видеода адамның бауыры қалай ауыратыны, ерлер мен әйелдердегі ауырсыну белгілерінің ерекшелігі және дәрігерге қашан көріну керектігі жайында сөз қозғайтын боламыз. Бауыр іштің оң жақ қабырғасынан сәл төмен орналасқан. Бұл ас қорыту, темір, ақуыз, майлар мен көмірсулар және дәрумендер алмасу процесінде, сондай-ақ токсиндер мен улы заттарды шығаруда маңызды рөл атқаратын көп функциялы ағза. Бауыр ауруы тұқым қуалауы, яғни генетикалық болуы мүмкін. Сондай-ақ бауыр жұмысындағы проблемаларға вирустар, алкоголь өнімдерін тұтыну, семіздік және басқа факторлар себеп болуы мүмкін. Сіздермен бірге дертке шипа арнасы. Құрметті оқырман, осы айдың соңына дейін 50 000 оқырманға жетуге атсалысуларыңызды сұраймыз. Ол үшін каналға тіркеліп, лайк пен қоңыршаны басып кетсеңіз жеткілікті. Сіздердің оп-оңай болмашаған әрекеттеріңіз бізді шабыттандырады. Егер ерлер мен әйелдердің бауырындағы ауырсыну туралы айтатын болсақ, онда оның көрінісінде ешқандай айырмашылық жоқ. Гендерлік фактор ауырсыну белгілерінің ағымына әсер етпейді. Дегенмен бауыр аурулары ерлер мен әйелдерде әртүрлі ерекшелікпен жүруі мүмкін. Сондай-ақ әйелдерде тек өзіне тән бір қатар бауыр аурулары бар. Ең алдымен бұл жүктілікке байланысты туындайтын бауыр аурулары. Анатомиялық тұрғыдан бауыр ұлпасы капсуламен қоршалған. Қабындауға байланысты оның мөлшері ұлғайған кезде ол осы капсулаға қысым жасай бастайды. Ал капсулада ауырсыну кезінде сезілетін жүйке талшықтары бар. Яғни капсула созылған кезде бауырда ауырсыну басталады. Бұл оң жақ қабырға астындағы жайсыздықпен, ауырлықпен сезіледі. Бауырдың ұлғайғаны соншалық, біз оны қолымызбен сезе аламыз. Көбінесе оң жақ қабырға астында ауырсыну басқа ағзалармен, мысалы тоқ ішектің көтерілу бөлігімен, өт қабымен байланысты болады. Кейде асқазанның 12 ішектің ойық жарасына байланысты осы аймақта ауырсыну туындауы мүмкін. Бауыр метаболикалық себептерге байланысты бауыр аурулары кезінде ағзадағы қан тамырларының бұзылуы, инфекциялық зақымданулармен, аутоиммундық бұзылулармен, эндокриндік бұзылулармен, жарақаттармен және басқа ауруларға байланысты ұлғаюы мүмкін. Бауыр қалай ауырады? Жоғарыда айтылғандай, бауырдың өзі ауырмайды. Ағза орналасқан капсула ауырады. Бауырдың зақымдану кезінде туындайтын белгілерге тоқтала кетейік. Қолайсыздық. Бауырдың ұлғаюы оң жақ қабырғасындағы жайсыздықпен сезілуі мүмкін. Көбінесе бұл тырысатын, түйіліп ауыратын, бірақ шыдауға болатын ауырсынулар. Өткір ауырсыну бұл ағзаның көптеген ауруларына тән емес және көбінесе өттегі тас түзілуі ауруынан туындайды. Ауырсыну. Бауыр аурулар кезінде адам қабырғасындағы ауырлықты сезіну мүмкін. Бұл белгілер бауыр капсуласының созылуымен, ішек пен өт қабының ауруларымен, газ түзілуінің артуымен байланысты болуы мүмкін. Сарғаю. Егер бауырдың зақымдануына қатысты қандай да бір күдік болса, басқа белгілерге назар аудару керек. Бұл ағза ауруларының жиі кездесетін белгілерінің бірі терінің, көздің және шырышты қабаттардың сарғаюы. Ауыздағы ащы дәм. Сондай-ақ бауыр аурулары кезінде дене қызу көтерілуі, ауызда ащы дәм пайда болуы, адам қатты әлсіздікті сезіну мүмкін. Егер бұл белгілер пайда болса, дәрігер қабылдауына жазылу керек. Бауыр ауырған кездегі дәрігер кеңесі. Егер бауырыңыз ауырады деп ойласаңыз, дәрігерге бару керек. Симптомдарды елемеу және дұрыс емделмеу бауыр ауруларының зардаптарына, тіпті өлімге әкелуі мүмкін. Биохимиялық қан талдауын жасату қажет. Мамандардың пікірінше, бауырдың зақымдану белгілері пайда болған кезде ағзаға жүктемені азайту керек. Алкогольді,
темекі шегуді, кейбір дәрі-дәрмектен бас тарту керек. Дегенмен дәрігермен кеңеспей, дәрі-дәрмектен өз бетінше бас тартуға болмайды. Бұл денсаулыққа пайдадан гөрі көп зиян келтіру мүмкін. Айқын әлсіздік, терінің сарғаюы, мұрыннан және қызыл еттен шамадан тыс қан кету. Оң жақта ауырсынуды байқаған болсаңыз, дәрігерге жазылу керек. Бірінші кезекте бауыр проблемаларының қандай белгілерін ескеру керек. Егер қатты әлсіздік, субфебрильді температура, терінің сарғаюы, бұрын болмаған қан кетулер болса, терде көгерген жерлер пайда бола бастаса, бұл белгілерді ескерусіз қалдыруға болмайды. Егер туыстарыңыз сізді мүлдем басқа адам секілді болып жүрсеңіз десе, бұл бауыр ауруларының белгілері. Мұндайда бауырдың нашар жұмыс істеуінен бас миы зардап шегеді. Мұны сіз байқамайсыз, бірақ туыстарыңыз байқайды. Терінің қышуы сияқты маңызды симптомдар да бар. Егер терінің қандай да бір түсініксіз қышулары болса, және бұл аллергиямен байланысты болмаса, немесе нақты себебін білмесеңіз, онда дәрігерге бару керек. Бұл бастапқы билиарлық холангит сияқты сирек кездесетін аурулардың симптомдары болуы мүмкін. Бауырды тексеру ең алдымен кімдерге қажет? Біріншіден, скрининг аясында бауырды 30 жастан кейін тексеру ұсынылады. Кем дегенде биохимиялық қан талдауын тапсыру қажет. Сонымен қатар, мына топтағы адамдар міндетті түрде бауырды тексеру керек. Бірінші, артық салмағы бар, аз қимылдайтын өмір салтын ұстанатын, қандағы қанттың деңгейі жоғары, қант диабетіне шалдыққандар. Екінші, созылмалы вирусты гепатит ауруы бар. Үшінші, алкогольді ішімдікті шамадан тыс тұтынатындар. Төртінші, туыстарында бауыр аурулары бар адамдар. Бесінші, себебі анықталмаған бауыр ферменттері жоғары деңгейдегі жастар. Алтыншы, иммундық аурулар бар адамдар. Бауыр ауруы туындау қаупі кімдерде жоғары? Сондай-ақ белсенді жыныстық өмір салтын ұстанатын, яғни вирустық гепатит немесе ақтықы жұқтыру қаупіне байланысты. Қанмен тұрақты байланысты әрекеттер орындайтын адамдарда, яғни дәрігерлер, полицейлер, құтқарушылар, бауыр ауруы туындау қаупі жоғары. Балықты шикілей жеуге әдеттенген кейбір ұлт өкілдері мен адамдар осы топқа кіреді. Себебі балықты шикілей жеуге байланысты бауыр аурулары бар. Достар, видео пайдалы болса, осы видеоны өзіңізде бар барлық әлеуметтік желілерге сала кетіңіздер. Сіздермен бірге болған дертке шипа арнасы. Ауырмаңыздар.